Биылғы халықаралық қайыл қызлар байрамы пайтақтылы құрылышшы қыз Айнур Турдымратоваға өзгеше қуанышлы күтілмеген жақсы хабары менен келді. Анығырағы, президентіміздің арнаулы пәрманы менен сыйлықланған хайал қызлар арасында Нөкіс қаласындағы Жайхун универсал құрылыс жауапкершілігі шекленген жәмиетінің кран машинисті Айнур Турдымратовада бар еді. 15 жылық жемісті минет. Қаламыздағы зәулім бір-бірінен шырайлы ғимараттарды құру үшін үлес қосудай игілік істі атқарған репортажымыз қаһарманын жұмыс бабында шұратып, оның ер азаматлар қатарында дәу жүреклікпенен жерден бірнеше метр ұзақлықтан тұрып, кран машинасын басқаруын көріп, тәсейін қалдық. Айнур үлгілі құрылышы болуыменен бірге шаңарақта мейірімлі ана жан күйер өмірлік жолдас. Әкем де құрылышы болды. Менің бұл тарауға кіріп келуімде ата анамның үлесі көп болды. Біз құрылышылар шаңарағымыз өмірлік жолдасым да осы тарауда істейді, дейді мақтанышпенен құрылышы қыз. Құрылыс тарауында үлкен башын экран машинисткасы болып, басқараман со кранды, мұратларды салып, биік-биік, ең үлкен стадионлардың нелерін салып, соларды үлкен мұратларды көтеріп, биік, еліміздің басқаша болып өзгеруіне бұлай жолда өтіп баратырып, қарасам, расындайым бір үлкен бір шырайлы көрінетті көзге. Азыр қандайын болтын өксіміз. Құрылыслар несі әуежге алып, жақыннан бері, одан да елі құдайым, мен өксетей салынады деді, олардың да құдайым нелерінде жүрек, одан да бейік-бейік мұратлар салынып, қандай сұлу болса қаламыз. Сонша жақтан мәселен адамлар келіп та көруі мүмкін, бұл қандай, халқы қандай деген сұраулар туылуы мүмкін бұларға. Адам сол жүректен бәрін сезінеді екен, біледі екен. Со арқасында мен қатты бір қол болып, қатты бір хақиқи бір бақытлы хаялман десем де, сондай не келеді, айталаман деп айтаман. Құдайға шүкір, әмес со бір Алланың арқасында. 8 март хаял қыздар байрамында жұрт басшымыз осындай ітібар қалып, біздерді медалларды беріп, сондай нелерді біздерге мүнәсіп көріп атыр екен, елі де мен өзімді жақсы жұмысқа елі жігерім бар деп, күшім бар деп айталаман. Бүгін хаял қызларымыз араласпаған тарау жоқ. Бұның айқын мысалы репортажымыз қаһарманы Айнур Турдымратова болды. Өз нәубетінде президентіміз тарапынан хаял қызлардың көпке өрнек етуге арзырлы жұмыслары бағаланып отырғандығынан әрбіріміз мақтансақ, толқылансақ, рухлансақ арзиды.